Азан KZ Ислам порталы ұсынады. Ұстаз Ерсін Әміре Абу Юсуфтың Құран тәпсірлері бойынша бейне дәрістерінің топтамасы. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншаллах, Алла Субханаху Тааляның қалауымен тәфсир дәрісін ары қарай жалғастырамыз. Біз өткен дәрісімізде 66-шы аятқа келіп тоқтаған болатынбыз. Бақара сүресінің 67-ші аяттан бастап Алла Субханаху Тааля Муса алейхиссаламның қауымында болған оқиғаны баяндап береді. Және осы оқиғада орын алған мәселе және соған қатысты аталған жануар сиыр, соның атауы кейін сүреге берілді. Осы сүреге Бақара деп ат берілді. Бұл Муса алейхиссаламның қауымында орын тапқан өлімге байланысты оқиға еді. Бір кісі болды. Бір кісі бақуатты дүниесі бар. Оның артынан мирас алып қалатын, мирасқор болатын баласы, қызы жоқ еді. Тек қана ағасының баласы бар еді. Ибну Аммихи деп келеді араб тілінде. Оның ағасы немесе інісінің баласы. Сол ғана бар. Ол күтіп жүреді, қашан өледі екен, дүниесі маған тезірек өтсе екен деп. Енді ұзақ көреді ме оның өмір сүріп жатқанын, сөйтіп барып, әлі кісіні өлдіріп, басқа бір адамдардың немесе басқа бір ауылдың жанына апарып тастап кетеді. Тастап кететті, артынша өзі жан айқайға салып, менің бәленше туысқаным жоғалып кетті, қайда деген секілді сөздерді айтып, сонымен іздестіріп қараса, мынандай ауылдың түбінде өліп жатыр, сендер өлдіргенсіңдер деп құнын талап етеді. Құнын талап етеді, және сонымен бірге дүниесін мирас етіп алып қалғысы келеді. Сонда әлгі ауылдағылар, жоқ, біз өлдірген жоқпыз, біздің ешқандай қатысымыз жоқ деп шынын айтады. Мәселеде осындай түсінбеушілік болған кезде қауымы келіп Муса алейхиссаламнан талап етеді. Алла Субханаху Таалядан сұра, бізге ақиқатын баян етсін дейді. Сол кезде Муса алейхиссалам Алланың бұйрығымен олардан сиыр тауып, сол сиырды бауыздауды талап етеді, бұйырады. Алла Субханаху Тааля осы жайында айтады. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ. 67-ші аят. Бір кезде Муса өз қауымына, Алла сіздерге бір сиыр бауыздауды бұйырады деп еді. Олар, сен бізді тәлкек қылып мазақтап тұрсың ба деді. Муса, мен қас надандардан, тәлкек етушілерден болмас үшін Аллаға сыйынамын деді. Яғни, олар келіп Муса алейхиссаламнан Алла Субханаху Таалядан сұра баян етіп берсін деген кезде, Алла Субханаху Тааля Муса алейхиссаламға білдірді. Муса алейхиссалам Алланың бұйрығымен, Алланың білдіруімен сиыр бауыздауды бұйырды. Сонда олар таң қалды.
біз адам өліп соның себебімен келіп тұрсақ, бұл бізге бір сиырды бауыздауды бұйырып жатыр. Сиырдың не қатысы бар өлімге деп арасындағы ешқандай байланысты білместен, байланысты түсінбестен, оның үстіне біз өліммен келіп тұрмыз, енді келіп тұрып тағы да сиырды өлдіріңдер, сиырды бауыздаңдар деген несі деп таң қалып, олар ататтахидуна хузуа, бізді мазақтап тұрсың ба деді. Сонда Муса алейхиссалам аузу биллахи ан акуна минал джахилин, надандардан болудан Алла мені сақтасын, Алладан надандардан болмауымды сұрап пана тілеймін деді. Не үшін надандардан болмауын сұрап Алла субханала тағаладан пана тілеп жатыр? Себебі дін мәселесі сондай күрделі мәселе болған кезде, оның үстіне бұл жерде өлім бар, қан мәселесі болған кезде, сондай сұрақпен келіп тұрса, оларға мазақтап, басқа бір нәрсемен жауап беру, бұл наданның тірлігі болып есептеледі. Және Алланың пайғамбары ондай күрделі мәселеде ойнап, күрделі мәселеде ондай надандардың жауабын бермейді. Сол үшін де аузу биллахи ан акуна минал джахилин деді. Және одан кейін бұл аяттан біздің түсінетініміз, Алла субханала тағала жалпы мал бауыздауды бұйырды. Бұл осы уақытта және одан кейін құрбан айтта, бізде ораза айтта және басқа да уақыттарда жалпы Алла субханала тағала бізге малды бауыздап, оны пайдалануды рұқсат етті. Бұл деген бұл істің дұрыс екендігін білдіреді. Бұл ешқандай жауыздық та емес, бұл ешқандай адамгершілікке қарсы келетін нәрсе де емес. Қазіргі кезде сондай табиғаты бұзылған адамдар шықты. Олар малдарды бауыздамаңдар деп, бұл малдарға жасалынып жатқан қастандық деп, Алла субханала тағала рұқсат етті оларды бізге пайдалануды. Мысалы, біреуін сойып бауыздап етін тамақ етсе, екіншісін аулап, одан үстіңе киім Алла субханала тағала жасап алуды, тігуді рұқсат етті. Ал бұлар бұның барлығын айуандық, бұл адамгершілікке қайшы дүние деп, тоқтатыңдар бұл істеріңді деп, кейде сондай бір ақымақтықпен жаңалықтарда көрсетіп жатады. Соған қарсылығын білдіру үшін өздерінше бір енді оның қандай қатысы бар екенін әлгі шешініп, көшеде протест жасап, сондай әртүрлі іс-әрекеттер жасап жатады. Бұның барлығы ақымақтық, бұның барлығы топастық. Алла субханала тағала бізге бұны рұқсат етті ме, онда шариғат рұқсат еткен нәрсе жақсы дүние болып есептеледі, шариғат харам еткен нәрсе жаман дүние болып есептеледі. Яғни бір нәрсенің жақсылығын, жамандығын біз Алланың рұқсат етуімен немесе ол нәрседен тыюымен біле аламыз. Ол өзіміздің ақылымызға қалдырылған нәрсе емес. Және одан кейін не үшін сиыр? Не үшін сиыр бауыздауды бұйырды? Біреулер осындай сұрақ қояды. Не үшін сиыр? Не үшін басқа жануар емес деп? Біріншіден Алла субханала тағала солай қалады. Ол адамдарға, егер Алла тағала сиыр емес, сиырдың орнына мысалы қой дейтін болса, олар келіп не үшін қой деген сұрақ қояр еді. Егер түйе десе, не үшін түйе деп. Яғни бұл сұрақ қандай бір жануарды қойса да оған келе беретін сұрақ. Бұл біріншіден. Екіншіден, Бәни Исраил қауымы кезінде білесіздер, сиырға табынды. Олардың жүректерінде сол сиырды қастерлеу сезімі бар еді. Сол сезімді өлдіру үшін, солардың табынған нәрсесін бауыздау арқылы жүректеріндегі әлгі ұлықтау сезімін кетіру үшін Алла субханала тағала сиырды бауыздауды оларға бұйырды. Бұл жерде мынандай сиыр, мынандай түр деген нәрсе айтылған жоқ. Инналлаһ яъмурукум ан тазбаху бақара. Бір сиырды
бауыздауды деді. Ибн Аббас радиаллаху анхума тағы да басқа да тафсир ғалымдар айтады, егер олар солай істегенде, барып кез келген сиырды алып бауыздай салғанда бұйрық орындалған болар еді деді. Бірақ бұлар өздеріне қиындық туғызды, Алла субханала тағала оларға бұл істі қиындатып қойды деді. Бұл егер өлген адамның тірілуіне себеп болатын сиыр болатын болса, ол қандай сиыр, бір ерекше сиыр шығар, ол жай сиыр емес шығар деген секілді олардың басында сұрақ туындаған болуы мүмкін. Сол себепті барып, я Муса, бізге оны анықтап бер, қандай сиыр, ол жай сиыр емес шығар, бір ерекше сиыр шығар, егер сондай бір қасиеті болатын болса деп. Муса алейхиссаламның аса таяғы немесе тағы да бір сол секілді бір ерекше дүние шығар, оны іздеуіміз керек шығар деп ойлады. Және бұл ойларында олар қателесті. Себебі бұл Муса алейхиссаламға Алла субханала тағаланың беріп жатқан муъжизасы еді. Кез келген сиырды бауыздағанда солай болатын еді. Немесе олардың бұл сұрақтарды қоюына, мынау келесі аяттарда келетін, ол қандай сиыр, оның түсі қандай, тағы да басқа деген секілді сұрақтарды қоюына себеп болған дүние әлгі өзінің туысқанын өлдірген адам болуы мүмкін. Ол қорықты. Қазір барып біреуін бауыздап жіберетін болса, менің артым ашылып қалады, менің өзімнің өлдіргенім білініп қалады деді. Сонымен әртүрлі сұрақтар тудырып істі баяулатпақшы болды. Баяулату үшін түрлі шубхалар тастап, ол жай сиыр болуы мүмкін емес, ол бір ерекше сиыр шығар, барайық, сұрайық деген секілді сөздерді айтып, сол істің алдын алмақшы болды. Сол, яғни бұл жерде оның нақты себебі баяндалмаған, ғұламаларымыз осындай пікірлер айтады. Олар айтты: "Қалу ду'у лана раббака юбаййин лана ма хи. Қала иннаху яқулу иннаха бақаратун ла фариду ва ла бикр. Ауанун байна залика фаф'алу ма ту'марун." 68-ші аятта айтады: олар, Мусаның қауымы, біз үшін Раббыңа жалбарынып мінәжат қыл, бізге оның қандай сиыр екендігін баяндасын деді. Муса: Алла ол сиырды кәрі емес, жастай емес, орта жастағы болсын дейді, сендер әмірді орындаңдар деді. Яғни әлгінде оларда сұрақ туындатты, араларында анау өлдірген адам себебі болуы мүмкін, немесе өздерінің фантазиялары мықты болуы мүмкін, ар жағына бұл оңай сиыр емес деп. Сөйтіп келіп сұрап жатыр. Алладан дұға етіп сұра, юбаййин лана ма хи, бізге баяндасын ол қандай сиыр деп. Алла субханала тағала айтып жатыр: "Қала иннаху яқулу иннаха бақаратун ла фариду ва ла бикр." Ол сиыр кәрі де емес, ва ла бикр, жаста емес. Ауану байна залик, екеуінің ортасындағы. Фаф'алу ма ту'марун, барыңдар енді бұйырылған нәрсені істеңдер деді. Осы жерде олар барып, сондай орта жастағы сиырды тауып бауыздай салса, мәселе бітер еді. Бірақ Ибн Аббас радиаллаху анхум айтқандай, олар шаддаду аля анфусихим фашаддадаллаху алейхим. Өздеріне қиындық тудырды, Алла субханала тағала істі тағы да қиындатып берді. Олар сонымен ары қарай тағы да сұрақты көбейтті. Қалу ду'у лана раббака юбаййин лана ма лаунуха. Қала иннаху яқулу иннаха бақаратун сафрау фақиун лаунуха тасуррун назирин. 69-ші аятта олар тағы да сен Раббыңа жалбарын, бізге сиырдың өң түсінің қандай екенін баяндасын деді. Муса алейхиссалам: Алла оны қарағандардың назар аударатындай әдемі сап-сары болсын деп бұйырды деді. Яғни сары сиыр тасуррун назирин, қараған кезде адамның көңіліне қуаныш кіргізетіндей түсі жақсы сиыр болсын деп бұйырды дейді. Олар тағы да өздеріне қиындатты. Бұны жеткілікті деп білмеді. Сөйтті де: "Қалу ду'у лана раббака юбаййин лана ма хи."
Иннал бақара ташабаха алейна ва инна иншааллаху ламухтадун. Олар біз үшін Раббыңа жалбарын сиырдың түр түсін ұқтырып берсін. Юбаййлана махи, яғни тағы да көбірек баяндап берсін сипатын деген мағынада бұл жерде түр түсін деп аударылыпты қазақшасында. Ұқтырып берсін, өйткені ол сиыр бізге күңгірт болып тұр деді. Ташабаха алейна, яғни ұқсас болып кетті, ондай сиырлар көп. Енді тағы да басқа сиыр бар шығар, бірнеше сиыр болуы мүмкін, қайсысы ішінде қайсысын таңдаймыз деген секілді. Осылай оларда сұрақ көбейді. Иннал бақара ташабаха алейна. Сиырлар бізге ұқсас болып кетті. Ва инна иншааллаху ламухтадун. Және біз, иншааллах, Алла қаласа, ламухтадун, тура жолда, немесе ламухтадун, хидаят табамыз, тура жол табамыз деді. Бұл жерде тура жол табамыз деген сөзі, яғни біз тағы да анығырақ етіп баяндап берсең, сол сиырды іздеуде тура жолда боламыз, барып сол сиырды табамыз деген мағынада. Немесе екінші бір мағынасы, Вайна иншаллаху ламухтадун, біз иншалла тура жолдамыз деген сөзі. Яғни біз осы сұрақтарымызбен қателік жасап жатқан жоқпыз. Біз сұрақ қоюмен ісіміз дұрыс болсын деп ойлаймыз деген мағынада. Немесе вайна иншаллаху ламухтадун, біз иншалла тура жолдамыз деген, яғни осылай сенен сұрайтын болсақ, әлгі өлдірген адамды табуда тура жолдамыз, қателесіп жатқан жоқпыз деген сөзді бұлар айтып жатыр. Осыған қатысты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан риуаят келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады: егер олар иншаллах деп айтпаған кезде дейді, егер олар иншаллах деп айтпағанда, ешқашан ол сиырды таба алмас еді дейді. Сол үшін де жалпы дінімізде кез келген бір істі істемекші болған кезде иншаллах деген сөзді айтуды бұйырады. Құранда Алла субханаху ва тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға «Уәлә тақуланна ли шайин инни фаилун залика гада». Сен ертең мына нәрсені істеймін деп айтпа, илля айяша Аллах, тек қана Алла қаласа деп айт деді. Yani Алла қаласа иншалла үйтемін, Алла қаласа бұлай қыламын деп айт деді. Муса алейхиссалам Алла субханаху ва тағаланың қалауымен тағы да ары қарай оларға сиырға қосымша шарттар қосып берді. Қала иннаху яқулу иннаха бақарату ла залулун тусиру al-arda ва ла тасқи al-harth мусалламату ла шията фиха қалу al-ана жи'та bil-хаққи фазабахуха ва ма каду яф'алун. 71-ші аятта Муса алейхиссалам Алла ол сиыр егін салуға, су тартуға істетіліп үйретілмеген деді. Су тартуға және әлгі суымды алып жүріп суаруға ондай ешқандай іске қолданылмаған. Дені сау, мусаллама деген сау саламат, яғни оның жаратылысында кемшілік жоқ, әлгі құлағы кесілмеген, тағы бір жері бір нәрсе, денесі жара деген секілді, ондай ешқандай кемшіліктер жоқ. Ла шията фиха, ла шията фиха деген және басқа ешқандай түс араласпаған дейді. Таза, сап-сары сиыр. Басқа тұяғында болсын, басқа жерінде болсын, ешқандай қосымша түс жоқ, таза сары. Олар сөйтіп өздеріне тағы да қиындатты. Енді ол сиыр кәрі болмау керек, ол сиыр жас болмау керек, орта жаста болуы керек, одан кейін сары болуы керек. Ол енді сарысын тауып, одан кейін сұраса, бұл егін егуге, жер жыртуға пайдаланылған ба десе, иә десе, онда ол жарамайды. Одан кейін бұнымен әлгі су шығарғансыңдар ма десе, анау бір өгізді айналдырып, анау суды шығарып жатады ғой кейде. Сондай нәрсеге пайдаланғансыңдар ма десе, иә десе, тағы да жарамай қалады. Өсті өздеріне қиындатып алды. Сөйтіп, бұл сиырды олар іздеді. Қалу ана жи'та бил-хақ. Міне енді қазір сен бізге ақиқатты айттың деді. Бізге қазір ақиқатты айттың, міне енді біз сондай сиыр іздейміз деді олар. Бір риуаяттарда келеді, олар сол
осы сипаттама бойында табылған сиырды 40 жыл іздеді деп келеді. Бірақ бұны тәфсир ғұламалары негізі қабылдамайды бұндай риуаятты. Себебі бұл жерде фазабахуха, яғни тез арада олар сойды деп келеді. Және одан кейін муъжиза көрсетуге сонша жылдың кетуі бұл ақылға да сыйымсыз дүние. Ол уақытта адамдардың барлығы қолын сілтеп кетіп қалуы мүмкін. Сонша жыл болса. Себебі кез келген нәрсе қызып тұрған уақыты болады. Одан кейін уақыт өте келе адам ол нәрседен шаршайды. Мысалы, біреудің бір нәрсе жоғалса да, басында іздейді, күнде іздейді, қарастырады, уақыт өтеді, 1 жыл, 2 жыл, 3 жыл, ота үміт кете бастайды. Сөйтіп, алдыңғыдай қиналуы кетеді, уақыт деген негізі емші ғой бір жағынан. Сөйтеді, тастап қояды. Сол секілді, оның 40 жыл өтуі мүмкін емес. Бұлар ол сиырды іздеп бір кісіден табады. Бұл жерде қалул ана жи'та бил хақ, міне енді нақ айттың десті. Фазабахуха ва ма каду яфалун, олар оны істеуге, немесе фазабахуха, олар оны бауыздады, ва ма каду яфалун, бірақ бауыздамауға аз қалды дейді. Бауыздамауға аз қалды. Не үшін бауыздамауға аз қалды? Сиырды олар іздеді. Іздеді де бір адамнан тапты. Бағасын ол қымбат айтты. Енді бұған қатысты, осы сиырға қатысты имам Бағауи рахимахуллах мынандай қисса келтіреді. Аллаху алам, оның қаншалықты рас екендігі алдыңғы кітаптарда келген болуы мүмкін. Бір жақсы кісі болған деді. Жақсы кісі сиырдың бұзауын алып келетті, бір жерге қойып жібереді. Егін өріс бар жерге қойып жібереді. Мен Аллаға осын тапсырдым, өсіп келе жатқан балам үшін деп жібереді. Сөйтіп қайтыс болады. Ол бала өте жақсы, ізгі бала болып өседі. Анасы қартайған болады. Бұл жігіт түнде тұрып, түнін жалпы 3-ке бөлетін болады. Бір бөлігінде намаз оқиды, бір бөлігінде ұйықтайды, бір бөлігінде анасының басында қарап отырып, анасын күтетін болады. Және күндіз жұмыс деген кезде де тапқан ақшасын 3-ке бөлетін болады. Бір бөлігін садақа етеді, екінші бөлігін өзінің қажеттілігіне пайдаланып, үшінші бөлігін анасына апарып беретін болады. Сөйтіп бір күн анасы айтады, осындай жерде сиыр бар, кезінде әкең сен үшін қалдырып кеткен, барда сол сиырды тауып ал дейді. Ол сиыр, өзі ерекше сиыр, көрген кезде бірден көзіңе жақын көрінеді, одан бір нұр шығып, сонымен сиырды таба аласың дейді. Және барған кезде Ибрахим, Исхақ, Яқубтардың Раббысымен сұраймын, маған кел, бағын деп айт, ол сиыр бағынады дейді. Бала барады, айтылған жерге сиырды тауып алады. Әлгі сөздерді айтады, сөйтіп сиыр келеді, мойнына арқан байлап, жетектеп алып кетіп бара жатқан кезде сиырға тіл бітеді дейді. Тіл бітіп, сен осындай жақсы адамсың, кәні мен үстіме мініп ал дейді. Әлгі жігіт айтады, жоқ, мен анам маған айтқан жоқ, үстіне мін деп, оны жетектеп алып кел деді, мен үстіңе мінбеймін дейді. Сонда әлгі сиыр айтады, егер сен қазір мінгеніңде, онда бұдан кейін маған сенің ешқандай бүйрегің жүрмес еді, мен саған бағынбай кетер едім дейді. Анасын алып келеді, анасы сен қажеттілігіңе керек, барда 3 динарға сат дейді. Сат, және сататын кезде менімен ақылдас дейді. Базарға алып барған кезде алдынан адамның бейнесінде періште шығады. Маған 6 динарға сат дейді. Мен 6 динарға емес, анама 3 динарға сатамын деп айттым. Ол кісінің рұқсатымен ғана 6 динарға сата аламын деді. Жоқ, онда саған одан да көбірек берейін деген кезде, бүкіл дүниенің алтынын берсең де, мен анамнан рұқсат алуым керек деп барып, анасынан рұқсат алады. Анасы жарайды 6-ға сат деді.
келіп 6-ға сатпақшы болған кезде әлгі періште 12-ге сат дейді. Сөйтіп қайтадан анасына барып, анасының рұқсатын алады. Сонда анасы айтады, бұл жай тегін нәрсе емес, бұдан сұра, сыры неде екен дейді. Сонда айтады, бұл тегін нәрсе емес, жай адам болатын болса, оны 3 деп тұрған кезде 3 динарға сатып алатын еді деп себебін сұрайды. Сонда періште айтады, бұл Алланың саған берген жақсылығы, осында ата-анаңа жақсы болдың, Аллаға жасап жатқан құлшылығың жақсы. Алла субханала тағала саған сондай мүмкіндік берді. Бұл сиырды қазір сатпа. Бани Исраил қауымында осындай оқиға болады. Сол оқиға болған кезде осы сиырды іздеп келеді. Сол кезде оны қымбат бағаға сатасың дейді. Сөйтіп алып қалады. Кейін олар іздеп келіп сол сиырды тапқан кезде оны өте қымбат бағаға сатады. Олар бауыздады, бірақ араб тілінде мәкәді яфәл деген сөз келетін болса, істемеуге жақын қалды деген сөз. Істемеуге жақын қалды. Кәді яфәл десе, істейін деп қалды деген сөзді білдіреді. Мәкәді яфәлун, олар бауыздамауға жақын қалды деді. Не үшін? Бағасына таласты. Келді, бұл қымбат екен, бұл не қыламыз, бізге не керегі бар, оны кім өлдірсе де бізге бәрібір деп арасынан біреулер шықты, тағы да басқа. Бірақ бұл Алла субханала тағаланың бұйрығы болды. Олар өздер бұл мәселемен келгендіктен де сөйтіп соңында әйтеуір қиналып сатып алды. Және одан кейін сондай шарттарды қойып тастады, ондай сиырды табу қиынға соқты. Соның себебімен бауыздамауға аз қалды. Бірақ олар тауып соңында әйтеуір бауыздады. Алла субханала тағала ары қарай айтады: وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ. Сол кезде сендер бір адамды өлдіріп, оны кім өлдіргендігі жөнінде керіскен едіңдер, таласқа түскен едіңдер. Сендердің жасырғандарыңды Алла әшкерелейді деді. Енді негізі бұл аят оқиға жағынан алдын келеді. Ал бірақ оқылу жағынан кейіннен келеді. Бұл қалайша? Ғұламаларымыз айтады, түсу жағынан бұл бірінші түскен болуы мүмкін деді. Түсу жағынан бірінші түскен болуы мүмкін. Яғни, мысалы, бірінші мына аят түседі, одан кейін одан алдыңғы аят түседі. Аяттың барлығы рет-ретмен түспейді ғой. Алақ сүресі ең бірінші түскен сүре болғанымен, ол Құранда 30-шы парада тұр. Мысалы, Фатихадан кейін тұрғанымен Мединеде түскен сүре болып есептеледі. Бұл нузул, яғни түсу жағынан, мынау Алла сендерге сиырды бауыздауды бұйырады деген аяттан алдын түскен болуы мүмкін. Бірақ реттік жағынан кейіннен келіп тұр. Не үшін? Себебі бұл оқиғадағы маңыздысы осы. Әлгі олардың сиырды бауыздауы, сиырды іздеуі, бұл жердегі маңыздысы сол сиырға қатысты жағдай. Сиырға қатысты жағдай. Сол үшін Алла субханала тағала оны бірінші келтіріп тұр. وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا, адам өлдірдіңдер деді. Енді ішіндегі біреу өлдіргендіктен де өлдірдіңдер деп сол жамағатқа айтылып тұр. Себебі әлі анық емес оның ішінде қайсысы өлдіргендігі. فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا, ол нәрседе таласқа түстіңдер деді. Араб тілінде негізі дафа сөзі, яғни итеру. Итеру дегенді білдіреді. Итеру деген адамдар таласқа түскен кезде, араларында сөз қатты еткен кезде, мысалы, бір-бірін жұлқылайды, бір-бірін итереді. Және одан кейін сен өлдірдің деп біреуге жапса, ол жоқ, мен өлдірген жоқпын деп, оның сөзін қайтадан өзіне итереді. Яғни фаддаратум фиха, осылайша сендер таласқа түстіңдер деді. Валлаху мухриджум ма кунтум тактумун. Алла субханала тағала сендердің жасырғандарыңды әшкере етеді деді. Сөйтіп, әлгі сиыр табылды. Фақулна дрибуху би ба'диха. Алла сендерге Мұса арқылы оның сиырдың кейбір мүшесімен өлікті қағыңдар деді. Кәзалика юхйиллахул маута ва юрикум аятихи лааллакум таъқилун. Сонда өлік тіріліп, қанды қолды айтып береді. Яғни кім өлдірген айтып береді дедік. Алла өліктерді сөйтіп тірілтеді, сендерге ой түссін деп
өзінің ғаламаттарын көрсетеді дейді. Ләалләкум тағилун деген негізінде ақылдарыңды істету үшін деген мағынада келеді, негізгі мағынасы. Алла субханала тағала енді сол сиырды бауыздады, бауыздағаннан кейін соның мүшесімен, бір ағзасымен қайтыс болған адамды ұрыңдар деді. Бұл жерде нақты айтылмайды, қай мүшесімен екен. Біреулер санымен деді, біреулер тағы біреуімен деді, бір ғалымдар тілімен деді, себебі ол тілімен айтып береді. Аллаху алем. Казалика юхиллахул маута. Осылайша Алла өліктерді тірілтеді деді. Бұл жерде ғұламаларымыз айтады, махзуф дейді. Яғни айтылмаған сөз бар, бірақ ол сөзге мынау аят дәлел болады дейді. Міне осылайша Алла өлілер тірілтеді деген. Яғни олар ұрды, ұрғаннан кейін ол тірілді. Міне осылайша Алла өліктерді тірілтеді дейді. Енді бұл жерде оның ұрғандығын, оның қайта тірілгендігін айтпаса да, оған мына сөз дәлел болады. Осы нәрсенің болғандығын. Құранда ондай нәрсе көп келеді. Мысалы, Алла субханала тағала айтады: біз Мусаға тасты ұр дедік деді. Биасак ал-хаджар фанфаджарат мин хусната ашрата айна. 12 бұлақ жарылып шықты дейді. Бұл жерде арасында аса таяғымен тасты ұрды, ұрғаннан кейін 12 бұлақ атылып жарылып шықты деген арасында айтылмаған сөз бар. Бірақ ол сөзге анау фанфаджарат, жарылып шықты, атылып шықты деген сөз дәлел болады. Себебі ұрмаса, оны істемесе, ол нәрсе шықпайды. Бұны махзуф дейді, жұмла махзуфа, яғни айтылмаған сөз, бірақ мынау екінші сөздер оған дәлел болады. Фақул надрибуху би баъдиха казалика юхиллахул маута. Міне осылайша Алла субханала тағала өліктерді қайта тірілтеді деді. Бұны енді Алла субханала тағала Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям кезіндегі мүшриктерге айтып жатыр деген ғалымдар бар. Және одан кейін бұл сол Муса алейхиссаламның қауымына айтылды дегенде пікірді айтқан ғұламалар бар. Ва юрикум аятихи лааллакум тағилун. Және сендерге Алла тағала белгілерін, аяттарын деген яғни құдіретін білдіретін белгілерді, көріністерді көрсетеді. Лааллакум тағилун. Сендер ой жүргізулерің үшін, ақылдарыңды істету үшін деді. Енді ғұламаларымыз айтады, не үшін бұл жерде ва юрикум аятихи, аяттарын көрсетеді деп тұр. Бұл жерде бірақ аят қой деді. Сиырды бауыздап, соның ағзасымен ұру, сөйтіп қайта тірілу. Бірақ аят қой деді, бірақ белгі қой деді. Бұл жерде бір белгінің ішінде бірнеше мәселелер қамтылғандықтан да Алла субханала тағала ва юрикум аятихи, аяттарын көрсетеді деді. Оның ішінде біріншіден Алланың бар екендігі, бір екендігі, өлілерді қайта тірілтуге құдіреті жететіндігі, және Муса алейхиссаламның шынайы пайғамбар екендігі, өлдірдің деп жала жабылған адамдардың шынында кінәсіз екендігі, осының барлығы осы арқылы баян етілді. Тәфсирінде келеді, ұрған кезде әлгі адам қайта тірілді дейді. Әлгі адам қайта тірілді, тамағынан қанат қылап тұрып, мені пәленші өлдірді деді, айтып болып, қайтадан құлап түсті дейді. Қайтадан құлап түсті. Сөйтіп, кімнің шынайы өлдіргендігі анықталды. Бірақ сол жердің өзінде де ол жоқ мен емес деп, оның жанындағы әлгі жақтастары бар, жоқ басқа деген секілді сөздерді айтып, осы нәрсенің өзіне де күмән келтіргендері болды. Лааллакум тағилун, ақылдарыңды істету үшін деді. Бұл жерде ақылдарыңды істету үшін деген сөз негізі тағил, яғни ақылын істету. Егер олар бұл оқиғадан алдын жынды болған болса, ақыл істемеген болса, одан кейін осының себебімен ақылдарыңды істетерсіңдер деген сөз болатын болса, әлбетте олар ақыл иелері еді, олар барлығын білетін еді. Онда бұның мағынасы қандай? Мағынасы осы оқиғаны көріп, Алланың құдіретін сезіп,
ақылдарыңды істетіп Аллаға иман келтірерсіңдер, Аллаға бойұсынарсыңдар деген мағынадағы сөз болып табылады. Яғни осылайша бұл оқиға өзінің жақсы соңын тапты. Кімнің өлдіргендігі баян етілді. Одан кейін бұл сүреге жалпы осы оқиғаға қатысты атау берілді, Бақара деп. Себебі біріншіден яһудилер бақара, яғни сиырды қастерлеп кетіп еді, және екіншіден Алла субханаху тағала бұл жерде өзінің ұлы құдіретін көрсетті, өлген нәрсені қайта тірілтетіндігін, және жалпы яһудилерге, яғни қарап отыратын болсақ, сиыр жақын. Олар сиырға табынды, басқа осылайша Алла субханаху тағала сиырды олармен байланысты етті. Ал Бақара сүресі жалпы яһудилерге қатысты, яһудилердің мәселесі ішінде көп айтылған сүре болғандықтан да Алла субханаху тағала осы Бақара деген атауды бұл сүреге берді. Ал бұдан кейінгі сүре, Али Имранды қарайтын болсақ, Али Имран көбінше христиандарға қатысты. Оған иншалла уақытында келеміз. Бұдан кейін Алла субханаху тағала ары қарай яһудтерге қатысты тағы да мәселелерді айтады. Оны Алла нәсіп етсе, келесі дәрісте үйренетін боламыз. Алла субханаху тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллахумма бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илейк.